Сәлем, құрметті көрермендер! Бүгін сіздермен Қазақ Тренд каналы. Бүгін мен сіздерге Инстаграм аккаунтын қалай закрыть етуге болады, яғни профилімізді қалай закрыть етіп қоюға болады, сол туралы айтып өтетін боламын. Бастамас бұрын каналға лайк, подписаться басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал бастадық. Демек, Инстаграмға кіреміз және өзіміздің профилімізге өтеміз. Және мына осы жерде мен аккаунтымды құлыптайтын болсам, мына жерде менде құлыптың суреті шығады. Қазір мен аккаунтымды құлыптамағанмын, сол үшін менде қазір мынау бұл жерде не жоқ, құлыптың суреті жоқ. Яғни мына жерде тұрған үш нүктеге басамыз және настройка бөліміне өтеміз. Және мына жерде тұр конфиденция, осы бөлімге өтеміз. Және мына жерде, міне, бізге шықты «закрыть аккаунт» деп. Осы жерге птичканы қосамыз. Және мына жерге бізге ескерту жасап тұр: егер аккаунтыңызды құлыптайтын болсаңыз, сіздің аккаунтыңызға қойылған суреттер, видеолар ешкім көрмейтін болады, сізбен ешкім общение, сообщение жасамайтын болады және сіздің статистикаңыз біршама түсетін болады, егер бұл сіз егер Инстаграмда өзіңіз жұмыс жасайтын болсаңыз. Демек, бұл жерде «сделать закрыть» деген кнопканы басамыз. Міне, біздің аккаунтымыз құлыптанды. Міне, көрулеріңіз мүмкін, мына жерде, міне, бізде уже құлыптың суреті шықты. Қарағандарыңыз үшін рахмет, достар! Каналға лайк, подписаться басып кетуді ұмытпаңыздар. Егер түсінбеген жерлеріңіз немесе тағы да басқа сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазып кетсеңіздер болады. Келесі кездескенше сау болыңыздар, достар!